8-ші Наурыз халықаралық әйелдер күні. Шұғылалы көктемнің алғашқы мерекесі қарсаңында атыраулық қыз-келіншектерде елеусіз қалған жоқ. Салтанат сарайына жиналған әйелдерді Атырау облысының әкімі Махамбет Досмұхамбетов құттықтады. Толығырақ бейнесюжетте. Мерекеде мерей тасығандардың бірі Ләззат Мұқанова. Ол антына адалдық танытып, қызмет бабында қаза тапқан полиция қызметкері Шалқар Ақымғалиевтің анасы. Ұлттың патриот ұлын тәрбиелеген тұлғаны жергілікті әкімдік атаулы күндерді елеусіз қалдырмайды. Бауыр еті баласының орнын баспаса да, бұл жүрегінде ұмытылмас шарасы бар ана үшін көңілге медеу. Балам өзінің мемлекеттік органда жұмыс жасап, өзінің абыройлы міндетін атқарғанын барлықтарыңыз да білесіздер. Сол баламның елдігін елеп осы облыс әкімі Махамбет Жолдасқалыұлы құрметтеп осы әйелдер мерекесімен құттықтап барша бізді шақырып құрметтеп қатар оларға мың алғыс барлық аналарымызды апа сіңілерімізді осы мерекесі көктемнің алғашқы мерекесі Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Барлықтарыңызға дендеріңіз саулық, еңбектеріңіз жемісті болсын. Тек еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дегенге. Атаулы күнге орай ұйымдастырылған шарада Махамбет ауданы Ахмет Байтұрсынұлы атындағы мектептің мұғалімі Айнұр Сабырқызы да қонақ болды. Қызметпен келіндік міндетті қатар алып жүрген көп балалана отбасы мен бала тәрбиесі төңірегінде әңгіме қозғап, өзі сияқты алтын құрсақты отаналарына үнемі қолдау көрсететін мемлекетке алғысын білдірді. Жалпы бала біздің басты байлығымыз десек, ол баланың байлықтың ең асылы ол баланың тәрбиесі деп ойлаймыз. Ал енді отбасы осы бала тәрбиесінің ең алғашқы алтын ұясы деп білеміз. Сол балаларымыздың қандай болып өсетіні оның отбасымен және оның ортасы, қоршаған ортасының әсері бар екенін тағы да білеміз. Ендеше ұрпақ тәрбиесі келешек қоғам тәрбиесі, сол келешек қоғам иелерін жан-жақты жетілген, ақыл парасаты мол, мәдени ғылыми өрісі озық жетілген бала болып тәрбиелеу және балаларымыздың құқығын қорғау, жалпы балаларымызға барлық жақсылықты жасау осы балалар жылының басты мақсаты болады деп мен есептеймін. Осы сәтті пайдалана отырып, көп балалы аналарға қолдау, көмек көрсетіп жатырған мемлекетімізге мың алғыс айтқым келеді. Және де осындай алтын құрсақ аналарымызды үнемі қолдап, қошеметтеп жүретін және осындай керемет шара ұйымдастырып жатырған сіздерге тағы да аналық жүрегімнен зор алғысымды білдіремін. Рахмет. Бұдан өзге басқосуда 40-қа жуық қыз-келіншек марапатқа ие болды. Өңірдің сан саласын дамытуға күш салып, әлеуметтік экономикалық дамуы жолында аянбай тер төгіп жүрген нәзік жандардың орны қашанда ерекше. Жиылғандарды облыс әкімі Махамбет Досмұхамбетов құттықтап, жылы лебізін арнады. Алдағы жоспарларына сәттілік тіледі. Қайырлы күн, ардақты аналар, аяулы арулар. Сіздерді көктемнің шуақты мерекесі 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Баршаңызға денсаулық, шаттық, бақ береке мен жақсылық тілеймін. Әйел ана ізгілік пен мейірімнің кәусар бұлағы, отбасының шуағы. Сондықтан бұл мейрамның жөні бөлек, орнында ерек, маңызды жоғары. Бүгін мен үшін ерекше күн. Өздеріңізбен жүзбе-жүз кездесуіміздің өзі бір ғанибет. Облысымыздың әлеуметтік экономикалық дамуында шағын және орта кәсіпкерліктің қалыптасып өркендеуінде белсенді кәсіпкер әйелдеріміздің алтын орны ерекше. Бүгінде елімізде әйелдер қауымы үшін жаңа мүмкіндіктер ашылып, үлкен қолдау көрсетілуде. Аялы аруларымыз ауыл шаруашылығы саласында да еселі еңбек етуде. Бүгінде облысымызда мемлекеттік қызметкерлердің 60%, денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің 90% және білім беру саласы қызметкерлерінің 90%-ға жуығын әйел адамдар құрайды. Жиын соңында түрлі салада қызмет етіп жүрген қыз-келіншектер өз өнерлерін ортаға салды. Қымбат дайыр қыздар, Тұрбұтпанов, жаңалық қызметі.